Шымкентте алименттен жалтарып жүргендердің берешегі 1 миллиард теңге болды. Мамандар бұл 500 миллионға азайғаннан кейінгі сомасы деп қуанып отыр. Жеке сот орындаушыларының жұмысының нәтижесінде жарты миллиард теңгесі өндіріліп, қалған іс құжаттар атқарылып жатыр. Мәлімет әділет департаментінде мамандары бөлісті. Сот орындаушылардың қызметін реттеу және бақылау маңызды. Шымкент қаласы бойынша қазір 152 жеке, 9 мемлекеттік сот орындаушы қызмет атқарады. Мәселелердің ішіндегі өзектісі алимент. Жыл басынан талаптар бойынша сот орындаушылар 15 мың құжат қараған. Осы санаттағы мәселелермен айналысатын 5 жеке сот орындаушысы бар, арнайы кеңсе ашылған. Алиментті өндірістердің көбісі қазіргі таңда осы кеңседе жүргізіледі. Орындау барысында істердің ішінен 50%, яғни 5124 құжат бойынша алимент борышкерлерінің айлық жалақысынан ұсталынып жатыр. Сонымен қатар, 3 айдан асатын мерзім ішінде өндірілмей жатқан проблемалы және алиметтік өндірістердің саны 710. 486 мың құжат. Шымкенттегі сот орындаушылардың қарауында жыл басынан бері осыншама атқару құжат болған. Осының бәрін 152 сот орындаушы игерген. Оның ішінде алимент бойынша 15 мың құжат қаралыпты. Транспорт саласында да мәселе көп. Берешегі бар борышкерлер арнайы рейд кезінде анықталып жатыр. Биылдыққа 6 айдың ішінде барлығы 602 автокөлік машинасы ұсталса, оның ішінде 241 автокөлік, яғни борышкерлердің, ол автотұраққа, арнайы автотұраққа қамалған. Оның ішінде, яғни автокөлікті уақытылы тоқтату барысында сол жерде 116 миллион 555 мың 28 теңге сол мезетте өндіріліп отырған. Алимент төлемейтіндер мемлекеттің бас ауруына айналды. Мәселені бейбіт жолмен шешу мақсатында жауаптылар борышкерлерді арнайы жұмысқа да орналастыра талайда, соның өзін жасамай қарыздан жалтарып жүре беретіндер көп, деді департамент мамандары. Лаура Сарман, Нұрберік Тұрғын, Аманжол Маратұлы, жаңалықтар.